Өзінің туып өскен ауылын әрқашанда ыстық. Мен өзім Жаңақима ауылында туып өстім. Су бір жерде тіршілік болатындай, менің ауылым Есіл өзенінің бойында орналасқан. Табиғаты да ерекше әдемі. Топырағы да егін егуге қолайлы. Біздің ауыл тұрғындары егіншілікпен және мал шаруашылығымен айналысады. Ауылдағы тіршілік өзіндігімен ерекше. Жаңақима ауылында мешіт, балабақша, ойын-сауық орталықтары, тіптен футбол ойнайтын алаңда бар. Ауылдағы тіршілік қаладағыдан мүлдем ерекше. Дегенмен, ауылдың ауасы таза, шөбі шүйгін, тамағы табиғи болады. Мен өз ауылымды шексіз жақсы көремін және мақтан тұтамын. Қайрат Сауханов, Қимаға заман келсін ел жолдауы. Тарихтың сарқылмайтын сырлары көп, даламның ән жырлайтын қырлары көп. Атауы Қима дейтін қос төбенің, тас қазған, көзі болған астары көп. Қайрақты еділ болса есіл жайық, жағада өткел болған хаш қайық. Түбектің қалың шөбі мал байлығы, айнала жерұйыққа болған лайық. Торабы 900 жылдың Қима жері, мекенде салт жарысқан қалың елі. Мыңдаған жез киігі жайлауында пернеге түрлі күйді салып еді. Патша кеңес дәуірін көрген Қима, түрлі сәулет тастардан өрген Қима. Жайқалып алтын дәнде салтанаты, биіктен жарқыраған көркем Қима. Оқыдым мен Қиманың мектебінде, сел жүрген бақыт кештім көктемінде. Қимадан қиып алған өнеріммен, өмірдің шалқып келем бөктерінде. Ауданның ортасы едің қала Қима, алқаның ортасы едің дала Қима. Жаңа жол көнеліктің сәні болған, заманнан ғайып болдың дала Қима. Мәшһүр Жүсіп бабамның бір болжауы, демеу болсын жеріме бір қолдауы. Бозторғай қой үстінде өмір сүрген, Қимаға заман келсін ел жолдауы.